Тікелей эфирде жаңалықтары қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты жоғарғы оқу орнында заңгер мамандығы бойынша білім алып жатқан студенттерге ашық есік күнін өткізді. Ата айтып тұрғандай, мұндай шара сот жүйесінің ашықтығы мен жариялылығын көрсетіп, болашақ заң саласы қызметкерлерінің құқықтық сауаттылығын арттыруға әрі жауапкершілікті сезінуге септігін тигізбек. Қылмыстық істер қаралатын сот ғимаратында болудың өзі студенттер үшін қызық әрине. Заманауи құрылғылармен жабдықталған сот залдары, айыпталушыларды уақытша ұстау бөлмесі, сот төрағасымен сұхбат, ар жауапкершілігін арқалаған мамандық иелеріне ерекше әсер қалдырды. Студенттерге көп мәлімет берді, және осы сот процесі қалай өтетін ерекшеліктерін танып білдік. Бұл келешек құқық саласын таңдаған студенттерге өзінің саласын игеруге оның ерекшеліктерін жалпы дамытуға көптеген мүмкіндік бердім. Жалпы болашақ құқық қорғаушылардың кәсіби тұрғыда жетілуі үшін мұндай тәжірибелік турдың берері мол. Себебі ашық есік күнінде жастарға сот қызметкерлерінің жұмысымен танысып қана қоймай, өз ісінің білгірлерімен еркін форматта әңгімелесуге мүмкіндік берілді. Кездесуде студенттер азаматтық және әкімшілік істердің материалдардың қаралу мерзімі мен тәртібі, дыбыс бейне жазба құрылғысын қолдану бойынша сот отырыстарын жүргізу қағидалары туралы салмақты сауалдарын қойды. Жастардың әрбір сұрағына облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының төрағасы Асхан Сабыров жауап беріп, сот жүйесіндегі жаңашылдықтар бойынша да толық ақпарат берді. Бүгінгі іс-шараның негізгі мақсаты осы қала көлемдегі, облыс көлемдегі оқу орны ошақтарымен осы соттың бір күндік өмірін таныстырып өту. Осы қазіргі уақытта бізге Қызылорда Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің оқушылары студенттерін шақырып, осы бір күндік өмірімен сот саласының негізгі сот саласына жаңалықтар, жаңа басымдықтар туралы негізгі айтып өту. Сот жүйесінің ашықтығы халықтың құқықтық сауаттылығына оң ықпал етіп, судьялардың істерді қарау кезіндегі жауапкершілігін де арттыра түсуде. Әділжан Бердиев, Бекболат Дәвденов, Тасқан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.